Балама түстер ме, құрметті көрермендер, біліп жүремге жазылам, сол лайк басам де, яғни жүр подписаться, на жүрде лайк. Және видеоның осында крыша туралы видеолар бар, қарап шығыңыздар. Крыша деген приложение, скачать етесіз, е, падайт басасыз. Сдать в аренду деген бар мен. На жүрде коммерческий недвижимость деген бар. Яғни офис, офис болса офис, помещение болса жай помещение, магазин мен немесе бутик болса аренда, осыны бересіз басасыз, ғимарат болса мынау, промбазы мен складыңыз болса осыны таңдайсыздар. Так, енді магазин мен бутик дегенді көрейік, яғни кішкене ыңғайлысы осы болып тұр маған, түсінікті, иә, сіз кез келгенін таңдай беріңіз, бәрі ұқсас примерно. Так, мына жерде уже магазин ба, бутик ба, киоск ба, контейнер ма, қайсын таңдайсыздар, иә. Бағасы арендаға. Жазып Так, квадрат метрге ма, немесе барлығына ма, яғни ішіндегі фотоның көрсеткен заттарын торговый заттарға деген сияқты местоположениесінде. Иә, торговый центрдің ішінде ма, административный зданияның ішінде ма, иә. Административный базардың ішінде ма, үйдің астында ма, бөлек дүкен ба, остановкада жақта ма, немесе басқа жерде ма, соны таңдап кетесіздер. Название торговый центр рынка сейчас кетесіздер. Е, примерно ойыма келген жаза салдым. Так, общая площадь сейчас кетесіз міндетті түрде. Телефон дегенде телефон болса есть есть я қосуға мүмкіншілік бар десе мына есть возможность подключения деп басасыз содан кейін телефон жоқ болса нет таңдайсыз интернет болса кез келгенді таңдап кетіңіздер безопасность деген решетка болса мынау күні галочка қояды сигнализация болса галочка қояды пожарная сигнализация болса галочка қояды видеонаблюдение болса галочка қоясыз круглосуточная охрана болса мына галочка қоясыз Так, текстіні негізі жалпы міндетті түрде жазып кеткен дұрыс, себебі енді алдағы уақыттарда енді қысқа нұсқа жазып қойсаңыз кетесіз, иә, дүкен осындай осындай айына осындай ақша табады, жақсы, иә, кішкене қолым болса амандықтан деп осылай жалға беріп жатырмын деген сияқты. Яғни өзіңіздің ойыңызға дүкен туралы не келеді, соны жазып кеткен дұрыс, иә. Далее басамыз. Иә, фото міндетті түрде болған дұрыс, себебі фото болу керек, себебі осы, иә. Сұрақ туындамайды фото және тез өтеді иә далее басамыз мына жерде өз қалаңызды таңдап кетесіздер иә так улица микрорайон жазып кетесіздер иә мына жерде картадан көрсетіп тұрады иә номер дома жазып кетуге болады пересечение улицы жазып кеткен бәрін толтырған дұрыс жауап далее басамыз Я мына жерде телефон номеріңіз тұрады. Сіз хозяин недвижимости болсаңыз, осылай болып тұрады. Иә, соған. Атыңыз. Имейл, иә. Болады, неше түрлі хабарлама келеді деген сияқты. Барлығын тексеріп болғаннан кейін отправить басасыз. Иә, қосымша реклама сатып алуға болады, хабарландыруға, иә, сіздерде бағасы басқаша болады. Иә 15 просмотров деген сияқты иә активный продвижение болады топқа шығарады иә 12 раз горячийға шығарады қызыл покраскада болады мына жерде яғни бағасы арзандай береді иә бөлек қызметтер сатуға болады мысалы топқа шығару горячийға шығару срочный торг деген иә саудаласамын деген сөз бәрін тексеріп болғаннан кейін подать без продвижения басасыздар иә бәрін тексеріп болғаннан кейін егер ақша шығарғың келмесе падает без продвижения дейсіздер болды хабарландыру 5-15 минутта шығарылады иә модераторлар тексереді иә сосын перейти в личный коммуникациясыздар әзірше сізде остальное деп тұрады сіз архивке өшіріп тастай аласыз редактировать ете аласыз иә бір өзгертемін десеңіз поделить етуге болады одан кейін подробно статистика көруге болады яғни неше адам сіздің хабарландыруыңызды көрді міне соңғы бір аптада
барлық қарағанның телефон номері, мынау соңғы бір аптада қосымша ақылы қызметтер қосуға болады, горячийға жіберу, жоғарға көтеру деген сияқты. Бір аптадан кейін архивке кетіп қалады хабарландыру. Біліп жүрегіңізге жазылыңыз, осы видеоға лайк басыңыз, өтініш, мен қатты қуанамын сіздер лайк бассаңыздар.